Кешарық текелей ферде қорытны жаңалықтар студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Өңірімізде қазақ тілін менгерген халықтың үлесі 46%-ға жетті. Мемлекеттік тілдің аясын кеңейтуге үлес қосқан жерлестерімізді облыс әкімі марапаттады. Петропавлда бос жұмыс орындарының тағы бір жәрменкесі өтті. Шара барысында екі қолға бір күрек іздегендерге жергілікті 54 кәсіпорын жұмыс ұсынды. Майдангерлердің киімі, қару-жарақтар мен фотосуреттер. Теріскейде ұлы жеңістің 70 жылдығына орай құнды жәдігерлер қойылған көрме ашылды. Тіл татулық тірегі. Облыс әкімі Ерік Султанов өзге ұлт өкілдерімен кездесті. Өңір жетекшісі Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына орай мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеріп, дәріптеуге қосқан үлесі үшін бірқатар жерлестерімізді алғыс хатымен марапаттады. Тілшіміз Берқасен толықтырады. Кездесуге мемлекеттік тілді меңгерген түрлі саланың мамандары, жастар ұйымдарының өкілдері мен ассамблея мүшелері қатысты. Мәжіліс залына жиналғандар алдымен қазақ әліпбиінен қысқаша мағлұмат беретін бейнероликті тамашалады. Бұл жиын Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған. Біздің жерлесіміз қазақтың ұлы ақыны Мағжан Жұмабаев былай деген: ұлт үшін тілінен қымбат еш нәрсе жоқ деп. Бүгін осы кездесуге келген жастар, өзге ұлттың өкілдері қазақ тіліне көңіл аударып, жақсы біліп, үйреніп келеді. Өткен жылы өңірімізде мемлекеттік тілді меңгерген халықтың үлесі 46%-ға жеткен. Өңірімізде мемлекеттік тілді балабақшадан үйрету үрдісі басты жолға қойылып отыр. Биыл 76 балабақша мен 461 шағын орталықта балғындар қазақша тіл сындырып жүр. 300-ге жуық өзге ұлт өкілі оқу қазақ мектептерінде білім алуға ниет танытқан. Биылғы оқу жылы ана тілінде білім алатын қазақ балаларының үлесі 67%-ден асты. Облыс бойынша орыс тілінде білім беретін мектептерде 2011-2015 жылдар аралығында 49 қазақ сыныбы ашылып, 307 бала ана тілін оқуға мүмкіндік алды. Қазір қазақтар ғана емес, өзге этнос өкілдері де балаларын қазақ тіліне оқытуға айрықша ықылас танытып отыр. Жиында мемлекеттік тілді меңгерген өзге ұлт өкілдері сөз алды. Олар бүгінде заң, экономика, білім, медицина сынды түрлі саланың тұтқасын ұстаған. Гариф Хамзаев Петропавл қалалық ішкі істер басқармасында қызмет етеді. Азамат мемлекеттік тілді еркін меңгерудің арқасында өзгелермен еркін пікір алмаса алатыныма қуаныштымын дейді. Ұлтым Әзербайжан болғанымен тілім қазақ. Дархан даладай, мінезді жайсаң, қазақ бауырларымның арасында өскеніме қуанамын. Кездесуде Беларус, Украин, Таргин, барлығы 8 ұлттың өкілі жүрек жарды лебіздерін қазақша жеткізді. Тіпті кейбірі мінберден ана тілінде өлең оқып, ән шырқады. Осыдан кейін өңір жетекшісі Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына орай мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеріп, дәріптеуге қосқан үлесі үшін бірқатар жерлестерімізді алғыс хатымен марапаттады. Ассамблеяның нышаны бейнеленген естелік сыйлықтарды тарту етті. Аймақ басшысы сөз соңында барлық этнос өкілдері мемлекеттік тілді бірлесіп дамытуға атсалысатындарына сенім білдіретіндігін жеткізді. Берқасен Тимур Рахматуллин, муниципалдық тілдерді. Қазақ, неміс, түрік, ағылшын тілдерін меңгергісі келетіндер үшін жағымды жаңалық. Облыс орталығында балалар мен ересектерге арналған тіл академиясы ашылды. Аталмыш орталықта тұрғындарға 40-қа жуық білікті ұстаз сабақ береді. Мекеме басшылығы бүгінде Мальта, Кипр, Чехия, Түркия сынды 9 елмен келісімшарт жасасқан. Соның арқасында солтүстік қазақстандықтар шетелде арнайы курстардан өте алады. Мынау жергілікті тіл академиясы жанынан ашылған алағаятты балалар орталығы. Мұнда 5-6 жастағы бүлдіршіндерге 1-4 сыныптарда оқитын балаларға қазақ тілі үйретіледі. Және аталмыш орталықта қазақ мектептеріне түскісі келетін оқушыларға көмек көрсетіледі. Негізі аталмыш білім беру ошағы бүгінде 5 бағытта жұмыс істеп жатыр. Екінші бағыт шет тілін оқыту, оның ішінде қазақ, ағылшын, неміс және түрік тілдері. Үшінші бағытымыз шетелде тіл курстарынан өткізу. Бұл Америка, Англия, және Франция, Жаңа Зеландия сияқты 9 мемлекетпен келісімшарт жасап, осы мемлекеттерде жазғы демалыстарын өткізу үшін тіл курстарын ұйымдастыру. Әзірге еліміздің өзге аймақтарында осы сынды тіл академиясының баламасы жоқ. Материалдық техникалық базасы мығым. 2 мультимедиалық кабинет, 30 компьютермен жабдықталған. Есептегіш электрондық машиналар ғаламтор мен Wi-Fi желісіне қосылған. Сонымен қоса онлайн режимде
мемлекеттік тілді оқыту жүйесінде қолға алып отырмыз. Яғни, ұялы телефон арқылы, және де интернетке қосылған ноутбук немесе компьютер арқылы біздің осы тіл академиясына келмей-ақ үйде отырып, немесе жұмыс орнында отырып сабақтарға қатысуға болатын мүмкіндік туғызып отырмыз. Сондай Қазақ түрік лицейі мен Назарбаев зияткерлік мектебіне түскісі келетін оқушылар осында емтиханға дайындала алады. Бүгінде мұнда 7 бала қазақша тіл сыныр жүр. Бұдан басқа тіл академиясында мемлекеттік тапсырыс аясында өңіріміздің ересек тұрғындарына қазақ және ағылшын тілдерінде тегін курстар ұйымдастырылады. Мысалы 5-6 жастағы балаларға да, мысалы сабақ істегенде балалар қиналса, мысалы қазақ тілінен мұнда көптеген материалдар, иә, көптеген енді кітапты қорлары барлығы бар екен. Және де тек қана осында ғана келмей, үйден де қазіргі жаңа технологиялармен, мысалы, ұялы телефон арқылы, әртүрлі компьютер және әртүрлі енді интернет жүйесімен де оқуға болады екен. Жергілікті тіл академиясы Ыбырай Алтынсарин көшесі 168-Б мекен жайындағы ғимараттың 202-ші кабинетінде орналасқан. Жалпы аталмыш орталық басшылығы бүгінде университет және мектепте жұмыс істейтін 40-қа жуық тәжірибелі ұстазбен келісімшартқа отырған. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық тілдерінен. Петропавлда Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Нұрсұлтан Назарбаевтың облыстық қоғамдық штабы жұмысын бастады. Осыған орай Нұр Отан партиясының жергілікті филиалында баспасөз мәслихаты ұйымдастырылды. Жиында ұйымның жұмыс істеу кестесі мен мақсат міндеттері түсіндірілді. Күні кеше елімізде сайлауалды үгіт-насихат науқаны басталды. Ал бүгін солтүстік Қазақстан облысында Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Нұрсұлтан Назарбаевтың қоғамдық штабы іске кірісті. Өңірде сондай-ақ облыстықтан өзге тағы бір қалалық қоғамдық штаб және 13 аймақты қоғамдық қабылдау құрылды. Кандидаттың қоғамдық қабылдауы қоғамдық штаб аппаратының құрылымдық бөлімшесі болып табылады және үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу үшін сондай-ақ тұрғындар арасында сайлау заңнамасы мен сайлауға қатысу тәртібі бойынша түсіндіру шараларын ұйымдастыру. Президенттік үміткер азаматтың сайлауалды бағдарламасын халықпен талқылау үшін кездесулер өткізу мақсатында құрылады. Қоғамды қабылдаулар наурыздың 26-сы мен сәуірдің 24-іне дейін сағат таңғы 9 мен кешкі 7 аралығында жұмыс істейді. Оларға өз бұйымтайымен келген адамдарды кандидаттың сенімді өкілдері қабылдайды. Айта кету керек, бұл ұйымдар үміткердің сайлау қорынан қаржыландырылады. Қоғамдық қабылдаудың мақсаты тұрғындармен арадағы байланысты нығайту, яғни олардың көңіл-күйін, мұқтаждарын біліп, мәселелері болса оларды дереу шешу қажетпіз. Қажеттілік туындаған жағдайда адамдардың өтініштері тиісті органдарға жіберіледі. Қазіргі уақытта Нұр Отан партиясының қалалық филиалында кеңес беру жұмыстарымен 300 заңгер айналысуда. Данаш Хамзина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Қаржылық тұрақтылықты қамтамасыз ету, теңге бағамының күрт ауытқуына жол бермеу. Осы сынды міндеттерді елбасы үкіметтің кеңейтілген отырысында ұлттық банкке жүктеген болатын. Бұл тапсырмалар қалай орындалып жатыр? Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Ресей рубльның құнсыздануына байланысты елімізге жаппай алған арзан тауарлар отандық кәсіпкерлерді алаңдатқан болатын. Ол экономикаға да біраз салмақ салды. Оның үстіне көршілеріміздің ұлттық валютасының арзандауы теңге бағамының күрт төмендеуіне де әкеп соғады деген әңгімелер көбейді. Бірақ мемлекет басшысы ақпанның 11-інде өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында ұлттық банкке теңге тұрақтылығын қамтамасыз ету бойынша бірқатар тапсырмалар жүктеген болатын. Біріншіден ол біздің қаржылық тұрақтылықты қамтамасыз ету. Ол дегеніміз не? Ол біріншіден экономикадағы ұлттық валютаның рөлін арттыру, екінші экономиканы кредиттеу үшін теңгелік өтімділік, это ликвидность дейміз, соны банктерге беру, үшінші банк жүйесін жақсарту, салауаттандыру. Өйткені әртүрлі жағдайларға бірінші банк жүйесіне тиетін болған. Бұл жағдайлар халықтың қаржы институттарына деген сенімсіздігінде тудырған. Бірақ ұлттық банк жүргізген статистика көрсетіп отырғандай, банктердегі депозиттер көлемі төмендеген емес. Былтырғы депозиттердің сомасы 1.3% өскен болатын. Қазір 1 январда 64.3 миллиард теңге құрып отыр. Мысалы, біздің облысымыздағы жан басына салатын болсақ, ол 113 мың теңге. Мен ойлаймын, біздің облысымызға ол аз көрсеткіш емес. Әрине, қазақстандық жағдайға келетін болса, күнде 220 мың теңгені құрып отыр. Бүгінгі күні экономиканың долларға тәуелділігі мәселесі де бар. Бұл бағытта ұлттық банк бірқатар бағдарламаларды қолға алуда. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.
хабарымызды жалғастырамыз. Полиция қызметкерлері өңірде отбасында зорлыққа орын жоқ деген атаумен акция өткізуге. Оның аясында тәртіп сақшылары тұрмысы төмен отбасыларды аралауда. Аталған шараның алғашқы күнінде тіркеуде тұрған 70-тен астам адам тексерілген. Бұл туралы облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің бейнематериалында толығырақ баяндалады. Мына отбасының тұрмыстық жағдайы мәз емес, отағасы зайыбына қол жұмсайтын көрінеді. Өйткені ауыз арақтан ұрғамайды. Соңғы рет оны тіпті үйінен де қуып жіберіпті. Амалы қалмаған әйел учаскелік полиция инспекторын шақыртқан. Тәртіп сақшылары есерсоқ ер адамды айықтырғышқа жеткізеді. Кейін оның үстінен әкімшілік материал жиналып, ісі сотқа жіберіліпті. Ал мына жасы 45-тегі азамат 15 тәулік бойы қамауда отырып, бұзақылықтың алдын алу мақсатында кеңес берілгеннен кейін ащы судан арылып, жұмысқа да орналасқан екен. Ол бірге тұратын әйелдің бұған дейін тәртіп сақшыларын шақыруға себеп болған өз қылығы орынсыздығын мойындап отыр. Акция барысында тәртіп сақшылары ішкі істер органдарында тіркеуде тұрған 70-тен астам адамды, тұрмысы нашар 25 отбасы мен жиі ұшу шығаратын 44 жанұяны тексерген. Тұрмыстық қатынастарды бұзу бойынша 11 қала тұрғыны жауапқа тартылып, тағы 18 азаматқа қатысты қорғау ұйғарымы шығарылды. Основной целью акции является өткізіліп жатқан іс-шараның басты мақсаты отбасында орын алатын зорлық-зомбылықтардың алдын алып, оларды болдырмау. Тексерістер барысында тіркеуде тұрған тұлғалар бақылауға алынып, олармен профилактикалық жұмыстар өткізілетін болады. Негізінде тәртіп сақшылары отбасында орын алып жатқан зорлық-зомбылық жайында 39-48-81 сенім телефон нөмірі арқылы учаскелік полиция инспекторларына немесе 102 нөмірі бойынша хабарлау керек екенін ескертуде. Сондай-ақ зорлық-зомбылықтан әйелдер құқығын қорғаумен айналысатын ішкі істер басқармасында арнайы топ бар. Олардың жұмысы жайындағы ақпарат облыс орталығындағы барлық телебайнерлерде жарияланып отырады. Таныш Хамзина, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қоғамдық жерде шылым шегу, жасөспірімдердің түнгі ойын сауық орындарында жүруі, бұзақылық, есірткі мен ішімдікті пайдалану. Міне осындай құқық бұзушылықтарды қазақстандықтар жиі жасайды екен. Мұндай өрескел қылықтардың алдын алу үшін солтүстік қазақстандық көлік прокуратурасының қызметкерлері жергілікті тұрғындармен ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Сондай бір рейдтік шара бүгін Петропавл қаласының теміржол вокзалында өтті. Қадағалаушы органның өкілдері солтүстік қазақстандықтарды құқық бұзушылық пен тәртіпсіздікке қатысты нөлдік төзімділік танытуға үндеді. Мамандар пойыз жолаушыларымен өткен кеткен адамдармен және көлік кәсіпорындары жұмысшыларымен әңгіме жүргізді. Бұл бағыттағы ақпараттық жұмыстар алдағы уақытта да жалғасады. Құнды қағаздар мен жылжымайтын мүліктерді заңдастыру науқаны жалғасуда. Мамандар шетелде мүлігі бар тұрғындар шараға қатысуға әлі де болса асығар емес дейді. Маңызды науқаның тиімді тұстары жайлы біздің келесі материалымызда. Бүгіндері Петропавл қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері шетелде мүлігі бар шаһар тұрғындарының өтініштерін қабылдап жатыр. Әзірге бір ғана Петропавлдық Омбы қаласындағы баспанасын тіркеген. Мамандар келешекте келеңсіз жағдай болмас үшін мүлік құнының 10% ақысын өтеп науқанға қатысқан жөн дейді. 2017 жылы ел бойынша жалпы декларациялау науқаны жүргізіледі. Егер тұрғындар қазір уақытылы шетелдегі мүліктерін заңдастырса, онда келешекте мәселелер туындамайды. Ондай адамдар әкімшілік не қылмыс жауапкершіліктен босатылатын болады. Тұрғындар тарапынан түскен өтініштер 30 күнтізбелік күн ішінде қарастырылады. По городу Петропавловск заявление. Шетелдегі мүлікті жария етуге қатысты түрлі сауалдар бар тұрғындар Петропавл қаласы Мир көшесі 85 мекен жайы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасына келіп кеңес ала алады. Өтініштер жұмыс күндері 32-ші кабинетте қабылданады. Өтініштер екі нұсқада қабылданады. Егер құжаттар шет тілде болса, онда оның нотариалдық заңдастырылған қазақ не орыс тілінде көрсетілген аудармасы қажет. Сонымен қатар мүлік құнының сомасы көрсетілген құжат ұсынылуы тиіс. Сондай-ақ ел аумағындағы мүлігін тіркеуге қатысты 225 петропавлдық өтініш беріп үлгеріпті. Солардың 88-і қанағаттандырылды. Науқан басталғалы бері жарты жылдан астам уақыт өтті. Алайда солтүстік қазақстандықтар шараға қатысуға әлі де болса асығар емес. Сондықтан мамандар ерте күнді кеш қылмай мүлікті заңдастырған жөн дейді. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бүгін Петропавлда бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Ай сайын ұйымдастырылатын шарада облыс орталығындағы 54 кәсіпорын 221 бос жұмыс орындарын ұсынды. Жәрмеңкеде орта кәсіптік маман иелеріне деген сұраныс молынан болды. Толығырақ тілшіміз Ақбөпе Тәңірберген баяндасын. Жәрменкеге жұмыс іздеп келгендердің бірі Жастілек Шунаев. Жерлесіміз қалаға жақында көшіп келген. Қазір жұмыссыз жүр. Келер жылы зейнетке шығамын. Оған дейін күнкөріс көзін табуым керек дейді ол. Мен бұнда жұмыс қамту орталығына келіп отқаным жұмыс іздеп. Үйде отырғанша охранник деген жұмыс
іздеп жүрмін. Сол жұмыс болса істеледім. Жұмыс іздеп келгендердің басым бөлігі жастар мен мүгедектер. Олар көбіне күзет, құрылыс, аспаз, тігінші және оқытушы мамандықтары бойынша бос орындар іздеп жүр. Анисифоров жеке кәсіпкерлігі де өздеріне керекті 10 құрылысшыны осы жерден тапты. Біз ай сайын өткізілетін бұл жәрмеңкеге тұрақты түрде қатысамыз. Бүгін маған құрылысқа араласқысы келетін 10 адам келіп тіркелді. Дені жастар, керекті мамандарды әрдайым бос орында жәрмеңкесінің арқасында кездестіреміз. Бүгінгі жәрмеңкеде 3-ші қалалық аурухана, облыстық қуыршақ театры, әскери киімдер тігін фабрикасында 54 мекеме қаламыздағы жұмыссыздарға 221 бос орын ұсынып отыр. Бұл жәрмеңкенің мақсаты жұмыс азаматтарды жұмыспен қамту, нысаналы топтағы азаматтарды ең бірінші солардың жағдайына байланысты жұмыспен қамту болып табылады. Нысаналы топқа жататын бізде мүгедек жандар, жастар және аз қамтылған отбасылар болып есептеледі. Әрдайым қатысып жүретін кәсіпорындар ол завод, Киров заводы және 3-ші аурухана, Фрегат жауапкершілігі серіктестігі. Жұмыспен қамту орталығының мамандары кезекті жәрмеңкені алдымыздағы айдың орта шеніне белгілеп отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. 18 наурыз күні облыс әкімі Ерік Султанов Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында медальдар табыс еткен болатын. Кеудесіне естелік медаль таққандардың бірі Петропавлдық қарт майдангер Дмитрий Сергеев. Қиыр шығыстағы жапондармен өткен қақтығыста байланышы қызметін атқарған. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Ұлы Отан соғысының ардагері Дмитрий Сергеев әскер қатарына 18-ге толар толмас шағында шақырылған. 1944 жылы Қазақстаннан соңғы рет жиналған әскер қатарына іліккен ол 1945 жылдың 9 тамызында жапондармен болған қақтығыста байланысты сержант қызметінде болғанын айтады. Ардагердің кеудесіндегі мына мерейтойлық медальді кеше ғана облыс әкімі тарту еткен. 20-дан артық марапаттың ішіндегі ең бағалысы да осы. Өйткені мұны көрмей кеткен майдангерлер саны қаншама дейді қария. Нас призвали, мне аймақтан қабылданған сарбаздарды бұрынғы қалалық әскери комиссариатқа келді. Жартайдай тексерістен өттік. Ол 1944 жылдың 90 еді. Негізі батысқа апару керек болатын. Арадағы жапондармен қақтығысқа байланысты бізді қиыр шығысқа жөнелтті. Барғандардың барлығы да мен қатарлы жасөспірімдер болғандықтан қобалжыдық, қорықтық. Соғыс ауыртпашылығын жолға шыққаннан-ақ сезіндік. Ардагердің қолындағы жеңіс сарбаздары деп аталатын мына жинақта майданнан елге аман есен оралған жауынгерлердің тізімі мен олар жайлы ақпарат берілген. Батырлардың арасында Дмитрий Петровичтің өзі және соғысқа қатысқан екі ағасы мен әкесі туралы мағлұматтар келтірілген. Бүгінде Сергеевтер отбасынан көзі тірі мен ғана дейді қария. Ал мынау қарт сержанттың көзінің қарашығындай сақтап жүрген суреті. Соғыс басталмас бұрын отбасымен бірге түскен екен. Соғысқа 1941 жылы аттанған нағашы ағам барғанына 3 күн өтпей жатып майдан даласында қаза тапты. Ал өз ағам Сталинградтан Берлинге дейінгі аралықты жүріп өтіп елге аман оралды. Әкем жаралы келді. Ал біз шығыста жапондардың өз бөлімшелерін көшіруге бөгет жасадық. Соғыс біткен соң сол жақта 5 жылға жоқ еңбек етуге тура келді. Қария әскер қатарына алынған шағында болашақ жары Анна тылда сиыр сауып, картоп егіп, шаруашылықта түрлі жұмыстарды атқарған. Соғыс аяқталып, ел есін жиғанда жерлестеріміз 1952 жылы 8 қарашада отау құрған. 80-ден асқан қос қария сол уақыттан бері бір-біріне сүйеу болып келеді. Бүгінде 63 жыл бір шаңырақ астында тұрып келетін жұбайлар екі баладан екі немере сүйіп отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында жеңістің 70 жылдығына орай есімізде мәңгілік деп аталатын көрме ашылды. Онда майдан даласында пайдаланған түрлі заттар мен киімдер, қару-жарақтар мен фотосуреттер орналастырылған. Солдаттардың жақындарына майдан даласынан жазған хаттары да жетерлік. Ерекше көрмені тілшімізде тамашалады. Облыстық тарихи өлкетану мұражайының қызметкерлеріне мұнда қойылған жәдігерлерді жинастыруға солтүстік қазақстандық майдангерлердің ұрпақтары көмектескен. Олар соғыстан қалған құнды естеліктерді бір жыл бойы жасақтаған. Ұмыт қалған фотолар осы жинақталып отыр. Бұл фотолар біздің мұражайдың қорынан алынған, сонымен қатар қала тұрғындарынан жиналған болатын.
Мынау Курск шайқасында 6-шы ауыры арт бригаданың барлаушысы қызметін атқарған Виктор Кравцовтың жеке заттар топтастырылған витрина. Онда жауынгерлердің майдан даласынан жазған хаты жазба дәптері орналасқан. Мұнда одан өзге Ұлы Отан соғысына қатысқан жерлестеріміздің 200-ден артық заттар топтастырылған. Қойылған жәдігерлердің ішінде ерекше назар аудартатын дүние Сталинград және Берлин түбіндегі шайқаста медицина қызметінің аға лейтенанты қызметін атқарған Лидия Абрамованың жеке заттары. Бұл сөреде майдангерлердің жарақатын емдеген медбекенің суреттері, медициналық құралдары, формасы және марапаттары орналастырылған. Көрмені тамашалаушылардың дені 70 жыл бұрынғы қан майданда ел үшін кеудесін оққа тосқан кешегі батыр бабаларымыздың ұрпақтары. Әкем соғыс ардагері, ал үш ағам майданнан оралмады. Ел назат ету үшін жанын құрбан еткен жандарды осындай көрме арқылы еске алып жатқандығына қуаныштымын. Енді соғыс болмасын. Много знакомых лиц. Мұнда немере шөберелерімді алып келдім. Сұрапыл жылдары бала едім. Соғыс басқа түсірген ауыртпалықтар естен еш кетпейді. Бүгінгі көрме бала күнімді көз алдыма келді. Бұдан былай облыстық тарихи өлкетану мұражайының төрінен орын алған, есімізде мәңгілік деп аталған көрме әрдайым петропавлдық тұрғындардың назарында болмақ. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Облысы Қуыршақ театры кішкентай көрермендерге ең ұзын құр жайлы қойылымды көрсетіп, өздерде қошеметке бөленді. Бұл спектакль халықаралық театр күніне орайластырылған. Сонымен қатар театрдың үздік актерлерін бұл күні облыстық мәдениет мұрағаттар және құжаттамалар басқармасының басшылығы алғыс хаттармен марапаттады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Кішкентай көрермендердің назары сахна төрінде. Облысы Қуыршақ театрының актерлері жазушы Анна Богачеваның ең ұзын құртатты ертегісін көрсетуде. Спектакльдің басты кейіпкері Аполлинарий Дармидонтович балалардың көзайымына айналды. Құрттың рөлін екі адам сомдап жүр. Соның бірі Сапар Мапенов. Режиссер Елена Покрас. Бұл спектакльдің режиссері Елена Покрас. Қойылым достық, өзара көмек және осы өмірде өз орнын іздеп жүрген құрт туралы. Мен ең ұзын құрттың құйрығын сомдадым. Бұл рөлдің қиындығы сөз сараңдығында. Сондықтан Қуыршақ арқылы құйрықтың қайғысын көрермендерге жеткізу керек еді. Ертегіде достық қарым-қатынастың маңыздылығы, оның өмірдегі орны түсіндіріледі. Жалпы қойылым соңында Аполлинарий Дармидонтович өзінің құйрығымен бірге қоршаған ортаға пайдасын келтіреді. Ең ұзын құрт қойылымы халықаралық театр күніне арналып сахналанды. Бұл күні өнер ұжымының ең үздік мүшелері қошеметке бөленіп, еңбектері еленді. Қуыршақ театрының 6 қызметкерін театр қайраткерлері одағы мен мәдениет мұрағаттар және құжаттамалар басқармасы алғыс хаттармен марапаттады. Я благодарна нашим. Біздің қойылымдарымызды тамашалауға келетін көрермендерге ризашылығымды білдіремін. Өзім бұл мекемеде 35 жыл бойы жұмыс атқарып келемін. Балақайлардың көңілінен шығуға тырысамыз. Менің еңбегімді бағалағанына мәдениет, мұрағаттар және құжаттамалар басқармасына алғыс айтамын. Ең ұзын құрт жайындағы ертегі балақайлардың көңілінен шықты. Енді олар Қуыршақ театрындағы келесі қойылымды асыға күтуде. Сағыныш Марқашева, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Мен чемпионның жобасының қатысушылары тек спорт алаңында ғана емес, аквапаркте де өз күшін сынауда. Мұнда балғындар үшін жарыстардан кейінгі тегін демалыс ұйымдастырылды. Орталықта 200-ге жуық оқушы демалуда. Мұна балғындар спорттық алаңдағы тартысты бәсекелерді артқа тастап, енді демалуға кіріскен. Мен чемпионның жобасының қатысушылары, яғни ойындардан түс жүрген балғындар бүгін Нептун аквапаркінде жүр. Олар үшін мұнда белсенді демалыс ұйымдастырыпты. У нас очень много интересных процедур. Балалар түрлі жакузилерде болып, бассейндерде суға түсті. Олардың саны бесеу. Сырғанақтар да балғындар көңілінен шықты. Біз олар үшін жақсы демалыс ұйымдастыруға тырыстық. Ең алдымен жас спортшылар сырғанақ тебуге кірісті. Мұнда олардың саны төртеу. Бумеранг, торнадо, анаконда және Ниагара. Соңғысы ең экстремалды болып табылады. Аталған аттракционның ұзындығы 165 метр. Орталықта болған балғындар өз таңданысын жасыра алмақ емес. Мұндай белсенді демалыс оқушы көңілінен шықты. Сырғанақтар басында қорқынышты болды, бірақ теуіп көрсең өте қызықты. Жақсы өмір көтердік. Бұл жақсы аквапарк. Осы аквапаркқа келе беріңіздер. Аквапарк өте қызықты. Балғындардың орталықтағы қауіпсіздігін құтқарушылар мен жаттықтырушылар қадағалауда. Жарыстан соң балғындар үшін мұндай демалыс тек күш жігер береді, дейді олар. Мен чемпион сайысында сайысқа қатысқанбыз да, кеше балалар қатысып әжептәуір жарыста өздерінің нәтижелерін көрсетті. Енді міне бүгінгі сол сайыстың екінші күнінде балаларға бағдарлама бойынша демалуға күн берілген, де міне сол күнде бізде
өзіміздің Петропавл қаласында аквапарк, аквапаркта балалар демдерін алып жатыр, суға түсіп, шомылып, қызықты көңілдерін көтеріп жатыр. Мұндай тегін демалу құқығына Мен чемпион мұн жобасының 200-ге жуық қатысушысы ие болған. Мағжан Ахмайдина, Ксения Куценко, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирге келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Сапалы, былғары, юничил, аяқ киімі. Жаңа көктемгі топтама.